Ата заңымыздың 27 жылдығы қарсаңында облыс орталығында Қазақстан мұрасы атты акция өтті. Ол орталық алаңда ұйымдастырылды. Іс-шара аясында шаһардың кішкентай тұрғындары алдағы мерекеге арнап суреттер салды. Мәселен, жас қылқалам шеберлері мемлекеттік рәміздерді еліміздің көрікті жерлерін қағаз бетіне түсірді. Мұндағы басты мақсат балаларға атаулы датаның мән-маңызын ұғындыру дейді акция ұйымдастырушылары. Я рисую флаг нашей родины Казахстан. Мен тудың суретін салып жатырмын. Туынды мәдеме шығу үшін интернетте мемлекеттік рәміздің фотосуретін қарап алдым. Сосын өзіме қажетті көк, қоңыр және сары түсті қарындаштар алдым. Кто хочет, принимает участие в акции. Акцияға қатысқан бүлдіршіндердің еш қайсысы елеусіз қалмады. Олардың барлығына тәттілер табыс етілді. Қаламыздың кішкентай тұрғындары өте белсенді. Сурет салуға деген қызығушылықтары да зор.